Ассалаумағалейкум, құрметті Шаңырақ Инстаграм парақшасының оқырмандары және де қала қонақтары, Қызылорда қаласының тұрғындары. Біз сіздермен қазір Демесінов көшесінің бойындамыз. Элитный район дейміз. Демесінов көшесінің бойындағы екінші А мекенжайы бойынша орналасқан жер үйіміз, шағын жер үй. Видеоның басында үндемей тыныштықпен бастағанды жөн көрдік, өйткені бұл район өте тыныш. Көрдіңіздер. Енді ауламызды көрейік. 2021 жылы салынған жаңа шағын үйіміз толық күйдірілген қыштан салынған. Сырты облицовочный сары кірпішпен қапталған. Үйдің оң жақ бөлігінде даладағы әжетханамыз және топка барлығы осы жерде. Жер аумағы 4 сотықпен шамалас. Шағын. Енді үйдің ішкі барысымен танысайық. Үйдің кіреберіс аймағы, кіреберістің оң жағынан ас бөлмесіне кіреміз, және де турамызда ортаңғы бөлігі, арғы жағымен бөлмелерге баруға болады. Ал кіреберістің дәл сол жағында орналасқан санитарлық торабы жақын маңда болғаннан кейін көре кетейік. Бірге орналасқан жуынатын бөлігі, әжетханасы, үлкен тереземіз бар, жарық қарқынды түседі. Аристон жуынатын аймағы және қол жуатын аймағы барлығы осында. Толық кафель төселген қабырғасына. Осы кіреберіс аймағының және де мынау ас бөлмесінің ортаңғы қазіргі көретін алда аймағының, ал мынау санитарлық торабының жердегі төсенішінің барлығында теплый пол төселген. Ас бөлмесінің жиһазы, бір қызығы, осы ас бөлмесінің өзінің тиесілі есігі бар кіретін, және арғы жағында үйдің холлына, ортаңғы бөлігіне өтуге болады. Бөлек кедергі жасамайтын өзінің есігі бар. Газ плита, вытяжка барлығы орналасқан, газ, үлкен тереземіз бар. Жердегі төсенішіміз линолеум. Ал енді осы жағымен үйдің ортаңғы бөлігіне келеміз. Төр жақта диван, ауқаттанатын орнымыз, екі бөлме, екі жатын бөлмеміз. Үйдің ауданы шамамен 100 шаршы метрден астам. Бірінші жатын бөлмеміз, тереземіз қоңыр пластик, жалпы үйде барлығы қоңыр пластикпен жабдықталған. Екінші жатын бөлменің келбеті. Міне, ауа шығарғыш барлығы үйде бар. Үйдің аурасы жақсы. Шағын жер үй. Мына бетін көріңіздер. Қабырғамыз ашық сарғыш түсті эмульсия жақпасы. Есіктеріміздің барлығының сапасы Ресей компаниясының есіктері, өте жақсы орнатылған, бағалы. Осы үйді сатып алу жөнінде біздің Инстаграм парақшамыздың пост астындағы нөмірге хабарлассаңыздар болады.